әйелдер арасында жатыр мойны обырымен ауыратындар көбеген. мәселен жыл сайын әлемде үш жүз мың әйел осы аурудан көз жұмса елімізде алты жүзге жуығы қайтыс болады өкінішке қарай жыл сайын қазақстанда мың ге жүзге жаңа жағдай тіркеледі екен мамандардың айтуынша бұл көрсеткіштерді азайтуға болады себебі ауруға қарсы папиллома вакцинасы әйелдер қауымына егілуде қазір жүз бес елде екі миллион дозасы салынған былтыр көршілес өзбекстан қырғызстан түріменстан вакцина егуді бастаған ал отандық мамандар кеште болса, бұл 11 жастағы қыздан бастап 175 мұңайерге екпе салынат деп отыр.